Менің атым Малика. Мен докторантурада оқып жатырмын қазір, саясаттану. Гарвардта қазір фellowshipта 3-ші жыл болды. Мынау Азиятану департаменті, Governance School, саясат мектебі. Қазір біз кітапханаға барып жатырмыз. Презентация көрсетеді, негізі Zoom-мен де болады. Мынау Winter Garden, мына жерде ұйықтасан да болады. Отырамыз, тамақ ішеміз, сөйлесеміз, ұйықтаймыз. Негізі мына лаборатория 24 сағат жұмыс істейді күнде. Студенттерге өздері класстарды таңдайды, сабақтарды өздері таңдайды, өздерінің кестесін өздері қалыптасады. Студенттер өзі де біледі, не үшін келгенін. Үлкен ақша төлейді ғой. Гарвардта оқу үшін $50 000 төлейсің жылында. Плюс шығындарды, тұратын шығындар, аренда мынау бар. Сонымен $100 шығады жылында. Сонымен сол үшін өте қымбат. Студенттер өздері біледі, не үшін төлеп жатқанын. Өздері де негізі Гарвардқа или даже UCL-ға түсуге өте қиын. Конкурс 200 адам ба бір орынға, сондай өте қиын. Сол үшін студенттер өздері біледі, не үшін келгенді. Көшірмейді да. Мен көрген емеспін. Мен teacher болған, teaching assistant ана жылы. Көрген емеспін студенттер көшірген. Көшірсе негізі, қуып жібереді университеттен. Бірінші предупреждение болады, да? Сосын екінші жолы тағы да көшірсен уже қуып жібереді. Негізі ол да арман ғой. Сен отырасың, оқисың күні бойы. Неше түрлі кітап бар, неше түрлі күшті адамдарды кездесесің, сөйлесесің, неше түрлі білесің күнде. Ол үлкен енді привилегия ғой. Негізі докторантураның жолы өте қалай? Одинокий деген қалай? Сол жалғыз. Жалғыздық көп, докторантурада диссертацияны жалғыз жазасың ғой. Ешкім сені түсінбейді. Сенің саланда мүмкін 10 адам бар, сенің тақырыбын түсінетін. Тіпті сенің супервайзерің да түсінбейді, сен не жазып жатқаныңды. Өйткені тым ішіне кіріп кеттің да тақырыбын. Сол үшін кейде болады жалғыздық. Осылай, өмір сондай. Вечный студенттің өмірі осындай. Кітаптың ішіне кіріп кетесің, оқисың, ойланасың, депрессияға кіріп кетесің кейде. Бірақ қызық. Жай қызық қой деп жүрмін. Ондай үлкен, прям амбиция жоқ менде. Самурай сияқтысыз. Менде прям ондай үлкен амбиция жоқ. Әлемді өзгерту деген білмеймін неге. Адамдармен жұмыс жасау өте ұнайды. Мүмкін университетте жұмыс істеймін, профессор болып. Әлде мүмкін өз компанияма оралам. Біздің проекттеріміз өте қызық негізі. Біз ауылға барып, адамдармен сөйлесеміз көп. Например, да? Или неше түрлі адамдармен көп кездесеміз, сөйлесеміз, зерттейміз. Ондай шанс бәрінде бола бермейді. Мен өзімді білмеймін. Өзімен өзі осында. Я білмеймін. Қандай қабілет. Мен қарапайым семьядан шыққан. Мамам да, папам да ауылдан. Ешқандай ақша төлемеппін, ешқашан өз оқуыма. Ақша жоқ та төлейтін. Сол қызығушылық, наверное.
жай қызығушылық. Былай істесем не болады деген нәрсе әкелді осы жерге. Ештеңе болмайды ғой, сала салайын аппликацияны. Мен болмасам кім деп сондай оймен өмірді сүру керек деп ойлаймын. Сосын Гарвардта ешқандай генийлер оқып жатқан жоқ. Мен түсінгенім. Гарвардта да, Лондонда да еш жерде ешқандай генийлер жұмыс істемейді, оқымайды. Қарапайым адамдар, біз сияқты. Өзімді осы жерде бір out of place, не к месту. Басқа жерде жүрген сияқты, өз орнымда. Өзіңізді осында өз орныңызда жүргенде сезінесіз бе? Иә, өзімді өз орнымда жүрген. Өз толқыныңызда? Иә, адамдар мен толқынымда жүретін сияқты бәрі. Жақсы жағынды білу керек. Сол жақсы жағын көрсетіп, сен осы орынға не әкелесің? Сол сұраққа жауапты білу керек. Өзің үшін да. Сосын мен ойлаймын, Харвардқа түсетін студенттер көбісі IELTS-тары, GRE-лары өте жоғары болады, негізі. Бірақ оларды осы жерге әкелетін ол емес, балдар емес, бірақ өздерінің жеке қасиеттері. Сен немен өзгешесің? Не істегің келеді? Көп сұрайтын сұрақтар ол комиссияны көп сұрайтын сұрақтар ол сен волонтеринг жасадың ба, волонтер болдың ба студент кезінде да, негізі. Или сен бірдеңе жасап бітірдің ба, сен қызығушылығың қандай осы өмірде да. Сондай сұрақтарға жауап берсең, өзің білсең, өзің үшін сол көмектеседі.